Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Біз соңғы кезде модаға айналған VIP номер туралы айтатын боламыз. VIP номерді қай жақтан сатып алу керек? Ол үшін біз мынау eGov Mobile қосымшасын сатып алуға болады. Егер компьютерден болатын болса, eGov Mobile сайтына, порталына кіріп, заказ берсеңіз болады. Ал біз мына телефонмен заказ беретін боламыз. Ол үшін біз Play Marketте eGov Mobile қосымшасын көшіріп аламыз. Телефонымызды орнатқаннан кейін оған кіреміз. Кірген кезде біз регистрация, «Войти» мен регистрация жасауымыз керек. Ол үшін ЭЦП мен кірсеңіздер болады, болмаса одноразовый парольмен кіресіздер. Ал біз кіріп алдық. Мынада жоғары аты жөндеріңіз жазылып тұр. Одан кейін біз «Услуги» кіреміз. «Услуги» ішінде «Вождение и транспорт», осыған кірдік. Жаймен төмен қарай басып отырамыз да, «Заказать VIP номер на автотранспорт», соған кірдік. Кіргеннен кейін, міне, біздің аты жөніміз жазылып тұр астына. Ал біз енді қалаған нөміріміз, армандаған нөмірімізді, өзіміз шамамыз жететін нөмірді заказ беруімізге болады. Мысалға, бірінші кетті 222. Мен Қызылорда қаласына КЗО деп көрейік. Вау, достар, көрдіңіздер, бірінші тердік. Мысалы, 222 КЗО нөмір бос екен. Ал бұның бағасы қанша тұрады, көреміз. 137 МРП тұрады екен, 505 804 теңгеге. Егер ақшаңыз жетіп жатса, осы нөмірді алсаңыз болады. Қызылордада шарқырап тағып жүресіз. Ал енді басқа нөмір теріп көрейік. Мысалға, 700, простой, 757 зеркальный нөмір теріп көрейік. Мысалы, А А А дейік. Көрдіңіздер ма, бұл занят екен. Ал кеттік ары қарай. Біз енді қазақпыз ғой. Ал 005 номерін теріп көрейік. Міне, Қазақстан, Қызылорда, қазақ, мысалы, қазақ екенімізді көрсетіп жүреді. 005 шарқырап тағып жүретін нөмірді көрсек. Ал кеттік. Бұл нөмір де бос екен, бірақ бағасы ләлә болып тұр ғой, лимон болып тұр ғой. Көрдіңіздер ма, 285 МРП, 1 052 220 теңге екен. Осындай ақшаға алсаңыз болады. Зато бір алып қойсаңыз, бұл өзіңіз жеке мүлігіңіз ретінде сақталып тұратын болады. Ары қарай кеттік. Мысалға, 959-ды көрейік. Бұл да зеркальный. В В В, Вандам дегенді көрейік. Бұл кетті, бұл да бос екен. Бұның бағасы, көрдіңіздер ма, қалта көтеретіндей 210 444 теңге екен. Ары қарай кеттік. Ары қарай, мысалға, 333 Вандамды тағы көрейік. В В В көрінгенде әдемі тұрады. Кеттік, көрдік. Мына «Выбран свободен» дейді. 716 248 теңге екен. Осы нөмірлер заказ беріп, машинаңызды жарқырап тағып жүрсеңіз болады. Ал ары қазағымыз бай болсын, осындай нөмірлер бұйыра берсін. Сау болыңыздар! Әділ Дарабоз каналын тіркеліңіздер.